Еліміздің денсаулық сақтау саласын оңалту үшін саламатты Қазақстан бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Қаржылай қолдау да күшейтілуде. Өткен жылдың 11 айында республикалық бюджеттен 638,5 миллиард теңге бөлінді. 2004 жылы денсаулық сақтау жүйесіне 131 миллиард теңге бөлінсе, 2005 жылы 187 миллиардқа өсті. 2006 жылы 231 миллиард берілді, 2007 жылы 310 миллиард. 2008-де 377 миллиард 500 миллион теңге бөлінді бюджеттен. 2009 жылы саланы қаржыландыруға 460 миллиард 600 миллион теңге жұмсалса, 2010-да 562 миллиард 800 миллион теңге болды. 2011 жылдың 11 айында 638 миллиард 500 миллион теңге бөлінсе, 2012 жылы 732 миллиард 300 миллион теңге бөлінеді деген болжам бар.